Аружанның орнына отырады деп көремін. Шыны керек, өте қуаныштым Венераның өткеніне. Енді Венераға тек қана сәттілік деймін. Бүгінгі сайыстың нүктесін қоятын қатысушы өте мейірімді, кемпейілді, жан дүниесі музыкаға, әуенге, мелодияға толы Медет Орынбаев. Та-дам! Ал, сәттілік! Рахмет. Жекпе-жек кезеңінде Медет алып қалған себебім, өйткені дауысының кеңдігі, еркіндігі өте зор. Осы жобаға қатысқалы бері, өзімнің жеке өмірімде, шығармашылық өмірде бір азғантай бір өзгерістер пайда болды. Соның бірі Татарстан елінде Қазан қаласындағы Жүгінов атындағы консерваториясының ұсынысы. Біз сізді эфирден көрдік. Білімізді әрі қарай жетілдіруге сізді шақырамыз деген ұсынысты. Сәлем, Медет. Сәлем, Медет. Қал жағдайын қалай? Жақсы. Жарайсың. Менің таңдаған әнім, репертуарым жалт етіп өткен. Қысылмай, ұялмай өнерімді көрсет. Кеттік. Маэстро. Әр адамның өмірінде әттеген әдеген нәрселер өте көп. Соның бірі армандаған оқуым. Бірінші рет бардым, жаңағы тестілеу кезеңінен бір балл жетпеді. Екінші жыл бардым, одан екі балл жетпеді. Үшінші жыл барған кезде өздері шақырып алды оқуға. Құрманғазы консерваториясына келіп қаламыз деп. Сондықтан сондай бір кішігірім бір история, тарих өзім өмірімде өткен. Осы әніммен қоштасып келе жатқан сияқты. Жалт етіп өткен. Жалт етіп өткен. Мықтылардың арасындамыз. Шамалы бір қобалжу бір сезімдер болады. Сол қобалжуды жойса, жоя білсе барлығы жақсы болады деп ойлаймын. Медет өтет, әрине. Медет өтет, мен өтем. Өте керемет әнші. Сахнада өзін ұстауы, харизма оның бәрі бар. Мен өтем. Тікелей эфирлерде кездескенше. Ең бастысы, ұмытпа, мен саған сенемін. Алға, Медет. Медет, ештеңеден қорықпа. Сен жан дүниеңмен музыканы сезетін әншісің. Сол себептен тек қана әнсің. Алау шағым өтеді ау, сағынышым шегер ау. Біз аңсаған бақыт қайда екен? Өткен күндер бекер ау, оралмайды екен ау. Қиялы мен сені тербеді. Жүректегі шырының, құлағында торының. Шаттықпен жайнап өскен үлі. Аңса мейлі аңсама, сағыныш пен қаншама. Оралмайтын күндер екен ғой. Жеткізбен арман жүрегім енді бәріне көнді. Қош бол енді деймін мен саған. Жалт етіп өткен сонау бір көктем. Қош бол қалқам жеткізбен. Медет Орынбаев! Тәлімгерлерін пікірін білейік, бағасын тыңдайық әлем. Медет, өте әдемі. Мен сенің дауысыңа әрдайым таңғалам. Сондай таза тембрін айтам. Ноты жағын айтпаймын десең. Ноты жағы жа бір жерлерде төмен түсіп, жетпей қалатқан ол жарайды, ондай болып тұрады. Соңғы жақтары не деген анау қуат болды, рахмет. Әдем болды, маған ұнады, керемет. Осындай бір эмоция бар деген.
Иә. Мен ойлаймын, Маржан әп-әдемі қиналып отыр деп, мен оған қатты қуаныштымын. Драмалық спектакль көреміз қазір, сондай әдемі. Үшіміз сөйлеп болайық, сол сәтті күтіп отырмын. Жақсы жайғасып алдың ғой. Тамаша, Майра ханым. Ой, Медеттің әр жолғысы, әр түрлі тембр, әр түрлі дауыс менің құлағымда жаңа бұл-бұл қосым деген әлі күнге дейін де, мен тетікті бірінші басып, мені қалдырып кетіп. Соны әлі ұмытпай жүрегім. Әлі ұмытпайым, жүрегім әлі ауырып тұр. Осыдан Маржан сені таңдамай кетсе, от, не болатын? От көресің, сол көзді өкінгенді. Хай, осы Майрапайға неге бармадың деп, бәрі қалжың көрініп тұр, өте жақсы жұмыс істегенің Маржан менен бірге таза орындап, бірінен кейін тағы да одан да жоғары, одан ары қарай жоғары нотамен біткенің өте әдемі болды. Сен орындыққа отыруға лайықсың. Бізге айту жеңіл ғой, ә? Орындыққа отыруға лайықсың деп ондай. Сол Маржан қалай шешетікін деп отырмын ғой. Сол сәтті күтіп отырмын мен. Рахмет, Майра ханым, Сәке мырза. Медет алдағы уақыттарда эстрадалық симфониялық оркестрлермен күшті концерттерге Республика сарайын, Астананың орталық концерт залын толықтыратындай әртісті әншіні көргім келеді. Мен шын жүрегіммен тілеймін саған соны. Бірақ бүгінгі ән саған жараспайтын сияқты көрінді. Бірақ сен қалай орындау керек орындап шықтың, ерекше дауыстың иесісің. Сен де орындыққа отыруға лайықты әншісің. Бірақ айтуға оңай. Маржан, кезек өзіңде енді. Бұл дейміз бірақ бүгін меніңше. Иә, Маржан ханым, қарап отырсақ терең ойға батып кетіпсіз. Медет өте сондай талантты, жан жақты, кез келген әнді орындап кететіндей сондай мүмкіндігім бар. Бірақ шын мәнінде дәл қазіргі әнде сен толықтай ашыла алмадың, өкінішке орай. Медет, қайырмасын түсе алмай қалдың уақытта, сасқалақтап қалдың, қорқып кеттің. Қалай болса да сен әртіссің ғой, ешқандай оныңды қорқыныш қобалжу деген болмау керек. Мен қазір өзім қиналып тұрмын, қалай істесем екен деп. Сау болыңыздар, мен біттім. Сен жүрегіңді ауырта берме, шешім қабылда да босат. Ертең келіп айтсам бола ма жауабын? Түсінеміз бәрін, Маржан ханым. Жаным, Медет, тұр нен сені ше? Медет, маған қараш, мен сені шын жақсы көрем. Сені қатты құрметтеймін, үлкен жүрегім бар сенің. Кен әдемі дауысым бар. Бұл сайыс, сайысты дұрыс қабылда, ренжіме, бүгін өтпей қалдым, ертең барлығы бітті ғой деген әңгіме емес. Яғни Медет, сен әңгіменемен түсінген шығарсың дәл қазір. Өкінішке орай сен әрі қаратай жобаны жалғастыра алмайсың. Жаным, ренжімеші, мен сені шын жақсы көрем. Майра ханым. Медет, өкініп жатқан боларсың, ә, маған келмегеніңе. Өкінішке қарай, Медет Орынбаев Қазақстан дауысы жобасын жалғастырмайды. Дегенмен де бұл өте үлкен тәжірибе, Медет. Алла расуларын бағындыра белестерің көп болсын. Медет, өтініш тоқтамаш, шын айта, мен шын ағалық, ұстаздық тілегім. Рахмет саған, Медет. Сәттілік. Өте ғой. Менің жасым 29-да, өмірімде алғаш жобалардың бірі. Қуанышты да, қуанышсыз сәттерде де қабылдауға дайын болдым. Өнер әрқашанда биікте тұрады, сондықтан әлі де көресіздер, әлі де естисіздер.